Үй таңдама, көрші таңда. Қазақтың бір ауыз сөзі көршімен қарым-қатынастың жақсы болуы өміріңнің жақсы өтуіне сеп болатынына меңзейді. Көрші ақысы деген не? Заманауи өмір ағынында көршілік институтын сақтап қалу мүмкін бе? Жақсы көрші болудың жолдарына бүгінгі бағдарламамызда тоқталамыз. Бірінші пікір. Түнгі 11-ден кейін шулағандар жазаланады. Административный жауап беру керек. Допустим, ол штраф. Сосын участковый шақырып, разъяснительная беседа дейді орша, сондай болу керек. Мен ойымша сонда. Полицейский шақырып, үстінде шоға болмайды кішкене адам күнде ұйықтайды дегенде жұм. Азында жұмыс ұйықтауға кедергі келтіреді дегенде. 11-ден кейін шулауға тек демалыс күндері болмаса, былай болмайды ғой енді өздерде. Әр адамның өзінің бір ұяты болу керек қой деп ойлаймын. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 437-ші бабы тыныштықты бұзу деп аталатын. Онда сағат 22:00-ден таңғы 9:00-ға дейін тыныштықты бұзу, шұғыл қажеттіліктен тыс шу шығаратын жұмыстарды жүргізу, сол сияқты құрылыс, ойын-сауық орындарының жұмыс күндері сағат 22:00-ден таңғы 9:00-ға дейін, демалыс және мереке күндері сағат 23:00-ден таңғы 10:00-ға дейін тыныштықты бұзғаны үшін айыппұл салынады деп жазылған. Көршілер түнгі уақытта шуласа, немесе жеке тұлғаның тыныштығын алса, Қазақстан Республикасының заңдары бойынша міндетті түрде ескерту деген қарастырылмаған. Сізді егер тыныштығыңызды бұзатын жайттар орын алып жатқан жағдайда, сіз полиция органдарына хабарласу арқылы осындай жайт бойынша шара қолдануыңыз туралы хабарласу құқығыңыз бар. Полиция қызметкері, яғни учаскелік инспектор, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 685-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес осындай істерді қарастыруға құқылы және әкімшілік жаза қолдануға хақысы бар. Рұқсат етілген уақыттан тыс кезде қоғам тыныштығын бұзған жеке тұлғаларға 5, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 20, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 30, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Тәртіп бұзушы бұдан сабақ алмаса, жаза еселенеді. Әкімшілік бұзушылық бір жылдың ішінде қайталанып жатса жеке тұлғаларға 10, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 40, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 60, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 150 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынып келеді. Кешкі уақытта құрылыс, жөндеу жұмыстарына тыйым, той-тойламау көбіне көп қабатты үйлерге тән тәртіп. Жер үйден тұрғын үй кешеніне жаңадан көшіп келген көршіңіз, онда ережелерден бейхабар болуы мүмкін. Сондықтан жаңа көршіге ерулік берілмесе де, белгілі ережелердің бары ескертілуі тиіс дейді мамандар. Екінші пікір. Төменгі қабатқа су ағысаң, шығынын өтейсің. Ол неге ситуация байланысты, если бір жай су ағып кетсе краннан өзінен өзі, то сон неге білмей оны. Сот пен нету керек, сәйкес тұру керек сонда. Су аққан үйдегі адам өту керек. Өйткені ол астындағы, әшен астындағы үй қатысы болды. Өзінің несін ремонт болып жасалмайды ғой, үстіндегі адам штраф төлеу керек. Шығынды өтеу тиіс, абойы құлайды оның қаншама ақшаға жабыстырады оны. Мебелі бүлінеді, кілемдері бүлінеді, жерде жайылып тұрған. Құрылыс ісі қалай дамыса да, төбеден су ағып кету тәуекелінен құтқаратын тәсіл ойлап табылған жоқ. Бұл төбесі сарғайған төмендегі көршінің де, шығын өтеймін деп шашағарған жоғардағы көршінің де қорқынышты түсі. Бұрын мысалға 2015-2019 жылға дейін болған заң бойынша, ондай жағдайларда егер пәтердің ішінде болса, онда міндетті түрде пәтер иесі кінәлі болады. Қазір әр себепте әр түрлі қарау ұстыру керек. Егер ол құбыр мысалға, егер қарап отыруға, оны жөндеп отыруға КСК-ның қолынан келетін болса, КСК міндетті болады оны жаңа өтеуге. Егер
ол жаңа корп дейді ғой, енді жұрт жаңа не жауып тастайды, корппен жауып тастайды, жиһазымен жауып тастайды, сосын кісілер КСК оған достық бола алмайды. Сол себептен біз оны уақытылы жөндей алмасақ, онда естественно кім жаңа потерясы кінәлі есептеледі. Сол сот шешеді негізі. Тұрғын үй қатынастары туралы заңның 39-шы бабына сәйкес пәтердің немесе тұрғын емес орынжайдың меншікесі басқа пәтерге немесе тұрғын емес орынжайға немесе ортақ мүлікке залал келтірген жағдайда ол сол залалды жоюға немесе сол залалмен жоюмен қатысты шығындарды өтеуге міндетті. Тұрғын үй қатынастары туралы заңның аталған бабы топан суды меншік иесі емес, пәтер жалдаушы жасаса, жал туралы келісімшартқа сәйкес жалға алушы мен меншік иесі бірлесіп шығынды өтейді деп жазылған. Үшінші пікір: ортақ жерді иелену заңсыз. Жоқ, олай болмайды. Офшор ғой. Бүкіл жер ортақ бізде. Неден, подъезд алдағы жер ол бүкіл адамдардікі. Орын болмаса, өзің басқа орын іздейсің. Может, басқа дворға қоясың. Мен өзім қонақпын Астанаға келген, Ақтөбеден келген қонақпын. Астанада мен көп жерлерді көріп жүрмін. Кейбіреулер шлагбаум қоймайды, өзіне арнап. Мен оған бір тиісті несін төлеп тұрады шығар енді, бірақ дегенменен енді ол дұрыс емес. Көпқабатты тұрғын үй кешендерінің күрмеулі мәселелерінің бірі көлік тұрағы. Бірінші жағдайда үйдің ортақ тұрағындағы орындар тұрғындардың барлығына бірдей жетпеуі мүмкін. Осындайда кейбіреулер тұрақ орнын меншіктеп алуға тырысады. Әрине, бұл заңсыз болып табылады. Бұл жағдайда ол қоршау дұрыс емес, яғни азаматтық кодекстің және де одан да бөлек Қазақстан Республикасының заңды нормативтік актілеріне сәйкес ешкімде иемденіп алуға құқығы жоқ. Ол әрбір тұрғын үйдің кондоминиумының ортақ меншік болып табылады. Екінші жағдайда көрші үйлердің көліктері біздің кең ауламызға кірмесін деген ортақ мүддемен немесе қауіпсіздік мақсатында аулаға блок бекет қойылуы мүмкін. Бұл заңды ма деген сұрақ туындайды. Тұрғын үй қатынастары туралы заңның 2-ші бабы 14-ші тармағына сәйкес тұрғын үй ғимараты орналасқан жер учаскесі және іргелес жер учаскесі және абаттандыру элементтері ол барлық ортақ мүлік болып табылады. Және де заңның 42-1 бабына сәйкес ортақ мүлікті басқару, күтіп ұстау сұрақтары ортақ жиналыста қарастырылады. Яғни арнайы бір адам меншіктеніп иеленіп алуға болмайды, яғни ортақ пайдаланып, ортақ игеруге болады. Ортақ ауламен біріктірілген тұрғын үй ғимараттарының ауласына шлагбаум немесе басқа да қоршау орнатқан жағдайда өрт қауіпсіздігі қағидалары ескерілуі тиіс. Мәселен, шлагбаумды ашып жабатын тәулік бойы кезекшісі болуы тиіс. Оған қоса түрлі жағдайларда қолмен ашу механизмі жабдықталуы керек. Жабық аулаға өрт сөндіру, жедел жәрдем көліктерінің кедергісіз кіріп шығуы қамтамасыз етілуі тиіс. Заңда жазылған, егер ортақ меншікті жиналыстың шешімімен сондай шешім қабылданса, онда ол заңдылық келеді. Ол бірақ міндетті түрде 68% 2-ден 3-ші дейді ғой, 3-тен 2-сі. Сол міндетті түрде қол қойып, рұқсат беру керек. Сол кезде ғана ол заңды болады. Бірақ ауладан бақ салған ол, мен ойламаймын, ол біреуге бір зақым әкеліп, зиян әкеліп отыр. Гүлденіп тұрса ауланы тамаша емес пе? Қысқа қайырсақ, көп қабатты үйдің мәселесі де көппен шешілуі тиіс. Келісіп пішкен тон келте болмайтын тәрізді, жиналысқа салып ауланы қоршасаңыз, гүл немесе тал ексеңіз, бау-бақша жайқалтсаңыз да сізге ешкім заң бұздыңыз деп айыпта қалмайды. Ең бастысы көршілеріңізбен мәмілеңіз дұрыс болсын. Ал кешкі уақытта тыныштықты бұзу бұзақылыққа жатады. Тұрғындар тәуліктің қай уақытында жөндеу жасап, той-тойлауына рұқсаты бары заңмен белгіленді. Заң білмеу жауапкершіліктен босатпайды. Ал байқаусызда құбырыңыз бүлініп, төмендегі үйді су басса, шығынға баттым деп түңілмеңіз. Алдымен апаттың себебі неден болғанын анықтап, заңға сәйкес әрекет етіңіз. Қалай десек те, көршімен тату болу ешбір заңда жазылмаған заңдылық. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршіңнің артық екенін ұмытпаңыз.